Менің есімім Малькова Солотова Алена Юрьевна. Бала кезімнен мұғалім болуды армандадым. Өйткені мұғалім барлық мамандықтың анасы. Осы таңда мен Көкшетау қаласы құрылыс технологиялы колледжінде жұмыс істеймін. Сонымен қатар «Сөйле тілде сүй» үйірмесінің тренерімін. Жұмысымнан кейін Аманат партиясына барып, көкшетаулықтарға арналған қазақ тілі сабақтары тегін беремін. «Сөйле» спикинг клубы «Менің елім, менің тілім» республикалық жобасы аясында жүзеге асырылады. Осы таңда қазақ тілі үйрену қызығушылық артып келеді. Қатысушылардың саны 40-тан астам. Олардың арасында әртүрлі ұлт өкілдері бар: студенттер, зейнеткерлер, мұғалімдер және медициналық қызметкерлері бар. Біздің сабақтарымыз өте қызықты өтеді. Мен қатысушыларға арналған әртүрлі челлендждер және тренингтер ұйымдастырамын. Балық тілсіз болса да, адам тілсіз болмайды. Өйткені тіл — халықтың жаны, тіл — басты қарым қатынас құралы. Біз тәуелсіз, егеменді елде тұрамыз. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің басты белгісі — қазақ тілі. Құрметті достар, бірге қазақ тілін насихаттап, бірге қазақша сөйлейік, достар!